Еліміздегі ең биік аққала Орал қаласында тұрғызылды. Қарасаң көз қуантар. Туындының биіктігі 15 метр. Әсем безендірілген жаңа жылдық шыршалар қала тұрғындарының көңілін көтерсе, сакура гүлдеп тұрған гүлзарлар жастардың сүйікті орнын айналған. Жаңа жыл қарсаңындағы қала тұрғындарының көңіл күйін осы өңірдегі тілшіміз Талғат Серікқалиұлы байқап қайтты. Бұл қаладағы ең биік аққала, әсемдігімен көз тартатын ерекше мүсінді жергілікті кәсіпкерлер тұрғызған. Алып аққаланың биіктігі 15, ал диаметрі 9 метр. Күндізгі келбеті өз алдына, түнгі мезгілдегі көрінісі тіптен бөлек. Жаңа жыл қарсаңында қаланың бірнеше жерінде жаңа жылдық шыршалар қойылды. Ерекше көңіл күйдегі қала тұрғындарының айтар тілегі де ортақ. Барлық отбасыларына денсаулық, байлық, керемет көңіл күй тілеймін. Және де өздеріңіз көріп тұрғаныңыздай біздің қаламыз күннен күнге жылдан жылға өте кереметтей көркейіп келуде. Жылдан жылға осындай кереметтей шыршаларды, әсем көңіл күйіне осындай шыршаларды орнатып жатыр. Шаһар шырайын аша түсуге бағытталған жұмыстар бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі аясында жүзеге асты. Бұл мақсатқа бюджеттен бір тиын да жұмсалмаған. Биылға жылдағыдан бір өзгеше енген жаңалық, мына бизнес өкілдері бизнестің әлеуметтік жауапкершілігі бағдарламасы бойынша көптеген қалаға көмек жасады. Мына сакураның макеттері бар, оларды мысалы осы бизнес өкілдері қалаға 60-ға жақын керек сыйға тартты. Қала аумағында 8 шаңғы базасы жұмыс істейді. Мектеп жасындағы балалардың сабақтан тыс уақытында спортпен шұғылдануы үшін барлық жағдай бар. Көшелерге көрік берген жарық шамдары өз алдына. Гүлзарлар мен алаңдарда сакура ағаштары гүлдеп тұр. 16 жылға қараса үлкен оқиғалар өтті. Оның бірі мынау егемендік алғанымызға 25 жыл болды. Үлкен той, үлкен жетістіктерге жеттік. Біздің оралдықтар Батыс Қазақстанда шетте қалған жоқ, өз үлесін мықтап қосып жатыр. Қазір мына алаңда тұрып қарап тұрсақ, алаң дейтін жақсы безендірілген. Кеше жастардың мәдениет үйі ашылды, спорт клубтар ашылып жатыр, түрлі тұрғын үйлер беріліп жатыр. Оның бәрі біздің жағдайымыздың жақсарғанын көрсетеді. Қалада қысқы спорт түрлері бойынша түрлі сайыстар жиі өткізіліп тұрады. Өйткені жер-жерде балалар мен ересектер үшін жасанды мұз айдындары жасақталған. Қыс бойы балалардың хоккей ойнап, мәнерлеп сырғанауы үшін 25 мұз айдыны жұмыс істейді. Соның 5-еуі кәсіпкерлердің күшімен ашылды. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Руслан Ғазизов, Орал, хабар 24.